Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен бірге Ақнұр. Өзім сатылымға шығарып жүрген дамские пальчикінің рецептісімен бөлісетін боламын. Соңына дейін қарап, маған қолдау көрсетіп, лайк, комментарий басып кетуді ұмытпаңыздар. Баршаңызға рахмет. Ең алдымен ыдысымызға су, сүт, қант, тұз барлығын жақсылап салып, және үстіне сары майымызды саламыз. Баяу оттың астында сары майымызды ерітетін боламыз. Сары май холодильниктен шыққан болса да бола береді. Осылай баяу оттың астында сары майымыз еріді. Одан кейін үстіне ұнымызды салып, жақсылап араластырамыз. Осы кез өте маңызды. Ұнымыз жаңағы іркілкі болып қалмауы керек. Тестімізді лопатканың көмегімен жақсылап араластырып, қамырымызды пісіріп алатын боламыз. Осылайша пісіреміз. Дайын болған тестімізді бөлек ыдысқа салып суытып аламыз. Кемі 1 сағатқа қоямыз. Су керек. Содан кейін ғана біз жұмыртқамызды салып араластыра бастаймыз. Жұмыртқаны бөліп араластырсаңыздар өте жақсы болады, бірден салмай. Осылайша тестімізді әдемі қылып алуымыз керек. Бұл жерде бізге тесті өте маңызды. Дамские пальчикиді осындай қатты қою емес, қамыр дайын болды. Оны пергаменттің үстіне осындай пакеттің көмегімен кез келген насадка арқылы осылай фигуралар шығарып, асыл пеште пісіріп алатын боламыз. Асыл пеш немесе үйіңізде газ пеш болса да, қайсысы болса да жарай береді. Ең бастысы баппен баяу пеште пісіретін боламыз. Келесі кезекте бізде кремі міндетті түрде холодильниктен шыққан сливки болу қажет. Сол кезде біздің креміміз жақсы араласады. Дәмін әдемі қылу үшін сметан және де сгущенка, сахарный пудра қосатын боламыз. Осылардың барлығын салып, өлшеп, жақсылап миксердің көмегімен араластырып, крем шығаратын боламыз. Қатты қою емес, және де қатты сұйық емес крем пайда болады. Міне бізде осындай крем дайын болды. Одан кейін печеньеларымызды осының ішіне батырып пісіретін боламыз. Міне қараңыздар, жәнегі ешқандай да шикі емес, өте жақсы піскен. Мен әрқайсысын өлшеп осындай ыдыстарға салып, клиенттермен міндетті түрде жіберетін боламын. Әрқайсысы менде 450-380 граммдай шықты. Сіздер тарелкаға салсаңыздар да болады, немесе клиенттерге осындай ыдысқа салып жіберсеңіздер де болады. Одан кейін бізде бетін өзіңіз қалағанша әрлейсіз. Мен Қазақстан шоколадын жақсылап ерітіп, водяной ваннада осылай беттерін әрледім. Және де қолымда бар фруктымен сәндеп шықтым. Сіздер де өздеріңіз қалаған фруктымен, шоколадпен әрлесеңіздер болады. Баршаңызға ас болсын. Сіздер де рецепт көріңіздер.